Сондай ақ барыс шығанағында қарап мемлекеттерінің ынтымақтастық кеңесінің бас хатшысы Наиф Хаджиров пен еліміздің сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді кездесті. Тараптар Орталық Азияның аталған кеңеспен өңір аралық ынтымақтастығын дамыту мен Қазақстанның араб елдерімен өзара байланысын талқылады. Министрдің сөзінше барыс шығанағында қарап мемлекеттерінің ынтымақтастық кеңесі бүгінде қарқынды дамып келе жатқан халықаралық ұйым. Наиф Хаджиров барыс шығанағында мемлекеттер Орталық Азия өңірімен ынтымақтастықтың көп жақты форматын орнатуға мүдделі екенін жеткізді.